қарыз алуға және қарыз беруге болама? Жалпы бұл дұрыс ба? Бүгін осы сауалдарға жауап іздейтін боламыз. Армысыз қымбатты көрермен, эфирде сыралғы. Бүгінгі тақырыбымыз қарыз қақында деп аталады. Бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82. Бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныстыра өтейін өздеріңізді. Журналист-блогер Шынаргүл Оңашбайқызы және Жетісу келіндер орталығының мүшесі Елнұр Мұратқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді жалпы қазіргі уақытта барлығы осы қарыз алып, қарыз беруді бір әдетке айналдырып алған сияқты, иә? Енді жалпы бұрындары болған ба, енді расымен де біз білмейміз оны. Енді айтыңыздар, жалпы қарыз беруге, қарыз алуға бола ма жалпы? Әртүрлі мәселелерге, әркімнің әртүрлі жағдайына байланысты. Енді адам болғаннан кейін қарыз алуға бір мұқтаж уақыттар болады. Және қарыз беріп, сенен прям көз моншағын үзіп тұрып сұрап келетін адамдар болады. Әрине, менің өзім ұстанымым, әрине, қарыз беру, бұлай адамшылық, ислами тұрғыдан қарағанда, ол сауабыз, ол адамға көмек беру. Бұған ешқандай исламда тыйым жоқ. Тыйым жоқ, иә. Бірақ қарыз алушыға да міндет бар. Уақытылы қайтару деген сияқты. Ниеттеніп, шынмен уақытылы қайтарам деп алу оны. Кейбіреулер енді шынмен бір алаяқтық мақсатында да пайдаланып кетіп жатады бұны. Қарызға алдым, болды деп жаңандай қайтармай кететін адамдар болады да. Сол үшін қарыз беруші тарапынан да, қарыз алушы тарапында да белгілі бір деңгейде келісім болу керекте, соны орындау керек. Ниеттен. Енді Шынаргүл ханым, мысалы бұрынғы кезде, егер де қарыз беретін адам жаңа қарыз алып отырған кісіден міндетті түрде қолхат алады екен. Енді қазіргі кезде ондай дүние, мысалы, бар болса да сирек кездеседі. Жалпы бұл дұрыс па? Мысалы, қандай да бір үлкен сома болсын, жаңағы аз мөлшерде болсын, қолхат алып алу. Жоқ, әрине, біз нарықтық қоғамда өмір сүріп жатырмыз. Сондықтан бұл негізі дұрыс. Көзі ашық, көкірегі ойлы адам, негізі қолхатпен, досыңа. Әрине, туысқа ол ондай жүрмейді. Бірақ шын сен сенбейтін болсаң, шын оны қайтарып алуға, мысалы, туысыңа өйтіп жасамайсың, себебі қарайсың да білесің ол адам бере ма, бермей ма. Енді барлық туыстардың да арасында, иә, бермей кететін. Вот білесің ғой, соны біліп тұрып бересің де, менің ойымша ол біліп тұрып, мына кісінің қайтармайтынын біліп тұрсың, бірақ берген кезде ниеттенуің керек. Так, бердім, болды, жіберуің керек та, қайтарса өзіне маған жақсы, қайтармаса жақсы, ештеңе болмайды. Өзіңнен энергия шығарып, оған жаңа жүйкеңді тоздырып, олай көп энергия шығарудың қажеті жоқ. Соған қарап. А негізі айдаладағы адамдаға бір-екі таныс біліс адамға берсең, қолхатпен, сөйтіп берген дұрыс. Айдалада әйтеуір бүйтіп берсің. Рахмет. Енді Елнұр ханым, өзіңіз айта кеттіңіз, жалпы өзіңіз қарыз алып, қарыз беріп көрдіңіз бе? Барлықтарыңызға елеп сәлем бердім. Негізі, енді қарыз бергенді бар болса, дұрыс деп ойлаймын. Негізі, адамның мойында қарыз бар деген әрине ол жаман, дұрыс емес. Бірақ абзалы қарыз алмаған дұрыс, бірақ адам мен адам өмір сүріп атқаннан кейін осы өмірде қарыз алу, беру ол болып тұрады. Және де, енді қазіргі заманда бөтен адам, танымайтын адам кеп сізден қарыз сұрамайды, сізде оған бермейсіз. Қарыз сұрайтын адам ол өз ортаң, яғни туысың, коллегаң, жаңағы достарың кеп қарыз сұрайды. Енді ол адамдардың кім қандай екенін сіз білесіз ғой, кімге қарыз беруге болады, кімге беруге болмайды. Сондықтан да бір жағынан, егер шынымен де мұқтаж болып тұрса, сіз сол адамның проблемасын шеше алатын болсаңыз, онда қол үшін берген дұрыс деп ойлаймын. Бұл деген сауапсыз. Бір жағынан ол Алланың алдында шариғат заңы бойынша жаңағы берген сауап, алған аманат деген бар. Яғни оң қолым сол қолдан жоғары деген бар. Алла тағала сіздің жаңағы алушылар емес, берушілер қатарынан көріп тұрғандықтан ол адамға қол үшін берген дұрыс. Өйткені ұмытпау керек, адам күні адаммен, ертең сол адамның орнына сіз болуыңыз мүмкін. Сіз сұрап тұрмауыңызға кім кепіл? Сондықтан да адамгершілік танытып, сарандық танытпай берген дұрыс деп ойлаймын. Ал өзіме келсем, енді
Аллаға шүкір, ата-аналарымның арқасында, жолдасым арқасында өзім екі баламен декретте отырсамда, ақша тауып отқан жайым бар. Өзіміз көбінесе сұраған адамға қарыз береміз. Беруге тырысамыз қол ұшымызды. Ал өзім енді алып көрмегем қарызға. Бірақ алып атсақ енді ата-аналарымыздан сұрап жатамыз, бірақ бөтен біреуден алып көрмегеміз. Өзіміз беруге тырысамыз. Енді Елнұр ханым, жалпы туыс деп қалдық, иә? Көбінесе ақша сұрайтын туыстар, иә? Осындай кезде алып туыстарыңыз қайтармаған жағдайда мысалы. Қалай істеуге болады? Енді ол қайтармай жатса, егер сіздің жағдайыңыз болып тұрса, онда кешірген дұрыс деп ойлаймын. Өйткені ол сізге Алланың алдында үлкен сауап болып танылады. Ол үшін жауласып, дүние үшін қас жау болуға қажеті жоқ. Енді Елнұр ханым, әрине барлығының жағдайы бірдей емес, әртүрлі жаңағы жағдай болып тұрады, әртүрлі отбасы бар дегендей. Мысалы, қарыз ақша алып қайтармай кәдімгідей, қарыз берген адам ренжулі болса, менің туысым еді, бірақ жаңағы бір жыл өтті, екі жыл өтті, ақшаны әлі қайтармай жатыр деп. Мысалы, осындай жағдайда ренжуге бола ма жалпы? Әрине, реніші орында, бірақ ол баста бергенде ол ойланып керек та, ол біледі, ол туысы болғаннан кейін, ол қайтаратын. Демек, қарыз берген адамның өзі іштей қабылдау керек. Мына кісі егер бермейтін адам болса, бірден қабылдау керек. Бермей кетсе, онда ренжімейім болған деп. Ренжімейім, қарызды кешіремін. Ол мен ойлаймын, енді әрбір адам өз санасына ғой, алған адам қазіргі көбісі енді жүрегінде иманы бар, аузында Алласы бар, Алладан қорқса, санасы болса, ол қарызды қайтсе де, кешіктірсе де, соғысса да қайтаруға тырысу керек деп ойлаймын. Одан кейін әрине жаңағы мұқтаж болып тұрған адам ғана қарыз алу керек сияқты, иә? Жалпы қазіргі кезде әдетке айналдырып алғандар да бар, иә? Өзінде бола тұра тағы басқа заттарды қызығып жаңағыдай, иә? Жаңағы бір қымбат дүниені жаңағы одан да қымбатын алғысы келіп, жаңағы туысынан ақша сұрап, иә, не болмаса құрбысынан ақша алып, жаңағыдай сатып алатын жағдайларда болып тұрады. Әрине өмір болғаннан кейін барлық дүние кездеседі. Қазір хабарымыз байланысты бір бейне сюжет көріп алайық, одан кейін сұхбатымызды жалғаймыз. Не үшін қарыз беруге болмайды? Екі себебі бар. Біріншісі, ақшаның энергиясы болады. Ол сіздің ақшаны қалай қабылдауыңызға байланысты. Себебі, ол энергия бейтарап, жағымды не жағымсыз болып бөлінбейді. Бұдан шығатын қорытынды, егер сізге бұйырған ақшаны өзгеге берсеңіз, энергиясы соған ауысып кетуі мүмкін, дейді мамандар. Екіншіден, қарызды адам жақынына, сенімді адамына береді. Егер уақытында қайтар алмаса, демек екі адамның арасындағы қарым-қатынас бұзылады деген сөз. Тіпті мұның барлығын ысырып қойғанда, адам мақсатты түрде белгілі бір дүниеге қаражат жинауы мүмкін. Мұндай жағдайда қарыз сұрағанға арнайы жиналған соманы берген дұрыс па? Кейбір мамандардың айтуынша, басы бірікпеген ақшаның қуаты азаяды екен. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Студия қонақтары қазір бізге Skype арқылы байланысқа өзіміздің жаңағы дін танушы Қанат Маратұлы деген азамат байланысқа шығады. Соны байланысқа қоссақ редакторларымыз. Саламатсыз ба, Қанат аға? Саламатсыз, қалдарым. Қанат аға, ең алдымен сізге алғыс білдіреміз өзіңіздің уақытыңызды бөліп бізге Skype арқылы байланысқа шығып отырғаныңызға. Енді жалпы сұралғыға өзіңіз бірнеше рет қонаққа келдіңіз. Енді бүгін қарыз алу, қарыз беру дұрыс па жайлы тақырып қозғап отырмыз. Осы жөнінде жалпы шариғатта не дейді? Өзіңіз айтып кетсеңіз. Өте жақсы. Біріншіден баршаңызға ассалаумағалейкум. Қазір сіздердің осы хабарды көріп отырмын. Енді өте жақсы тақырып. Біріншіден қарыз алу, әлбетте алушы адам ол енді қысылғаннан кейін мұқтаж болып тұрады ғой. Жаңа отырған қыздың біреуісі өте жақсы жауап беріп отыр. Енді ол жерде беруші адамға да алушы адамға да қойылатын талаптар бар. Ол талаптар орындалатын болса, біріншіден әр сауапты, екіншіден қарыздың уақытылы қайтарылуына, екі адамның ортасына бір түсініспеушілік кикілжің болмас үшін қажетті талаптар бар қойылатын талаптар. Оны ең бірінші мен қасиетті Құран-ы Кәрімнен оқып,
берейін. Қасиетті Құран-ы Кәрімнің Бақара сүресінің 282-ші аятта Алла Тағала былай деп айтады: «Ей иман келтіргендер, егер бір-біріңе белгілі бір мерзімге дейін қарыз берсеңдер, оны жақсылап бір хатшы сендердің ақшаңа әдеппен жазсын. Қарыз кіші, бір үлкен болса да, оның ниетін қоса жазудан еріп кетсін. Осылай ету Алланың алдында әділдірек әрі куәлік құрғысында құралыққа және күмәнда болсын деп айтқан Алла Тағала. Сол себепті біз талаптар орындалатын болса, мысалға жаңа айтып отырсыз, біз туысқандарға қарыз беруге бола ма, құжатқа жазу қалай болады деп айтып отырсыз, иә? Яғни таныс болсын, болмасын жазып отырғаны абзал болсын. Қанат аға, дауысыңыз дұрыс естілмей жатыр. Қалай істесем болады екен? Аха, болды, жақсы, жақсы. Сөйлей беріңіз. Аха, онда ше жақ. Онда жаңағы айтқан сөзді естіді. Естідік, естідік. Алушы адам менен беруші адамға қойылатын талаптар, яғни оны ең бірінші алушы адам мынандай нәрсе шариғатта сатқа бергеннен қарағанда сауапты емес, бұл қарыз беру деп аталады. Өйткені садақа берген кезде сіз өзіңіздің бір Алланың разылығы үшін деп кем кетік бір адамға тауып алып кіресіз. Ал қарыз алушы адам ол сізге сондай қатты мұқтаж болып келіп тұр. Оның бәлкі бір жаңағындай бір қыжалатынан шығару мақсатында сіз оған Алланың разылығы үшін деп қарыз бересіз. Келген кезде ол жерде уақыт қойылған болады. Осындай уақытта жаңағындай қайта бастады. Алтыншы адамға қойылатын сұрақ жаңағы екінші адам уақыт келіп сұрайды да оған реттік болмайды. Не болды саған, тұра тұрсаңшы, қардай берем деген сияқты сөздер айтпау. Рахмет, Қанат аға, енді сізге бір сауал қойсам, жалпы жаңағы қарыз береміз, иә, қарыз бергеннен кейін қайтармай жатса, тіпті туыстар болсын, жаңағы дос жарам болсын айтамыз. Жақсы, қайтармай қойсын, ол садақа деп айтып жатамыз. Бұл дұрыс па жалпы? Жоқ, жоқ, жоқ. Ол садақаға жатпайды. Садақа деген нәрсе сіздің әу баста ниетіңізден пайда болады. Яғни сіз садақа беретінде Алланың разылығы үшін деп бересіз. Ал егер сізге садақа деп көп десе, бір малы жоғалып кеткен болса, я болмаса біреуге қарыз беріп, қарыз ала алмаған кезде, ей жарай, садақа деп, жоқ, ол садақаға жатпайды. Садақаға жатпайды. Ал енді... Жоқ, жатпайды. Бірақ... Ал егерде... Аха. Ал егерде... Қайтармаған жағдайда сол адамның мойнында қарыз болып қала бере ме? Ал егерде жаңағы адамның қайтара алмайтынын білген болса, жағдай жағдайына қарай, ол кісі қайтара алмайтындай жағдай болса, онда мен сіз маған қайтармай ақ қойыңыз. Мен сізге Алланың разылығы үшін осы қарызды кешіремін дейтін болса, тура жаңағы сіз айтқан қауіпті іс шығады. Түсінікті. Енді Қанат аға, қазіргі кезде жалпы қарыз алу, қарыз беру деген жалпы көбейіп кетті ғой. Тіпті кейбіреулер жаңа пайызбен береді, иә, ақшаны. Жаңағы көбісі несие алып жатады. Бұл жағдай қалай өзі? Біріншіден, сіз өте жақсы айтып отырсыз. Неге десеңіз, осы жерде жалпы қазақ баласы ұстаппен жақсы қатынасқан болса, ағайын таты осы ас көп дейді. Егер осындай бір көп десе қазір қандай жағдайда қарыз алып жатып, екі баланы үйлендіретін кезде, жауын қыса біреу қайтыс болған кезде қарыз алып жатады. Осындай кездерде ағайын қарыз демей бір-бірден көмектесетін кісілер жаңағын пайыздық кесекелерге бармаған болар еді. Олар еріксізден барады. Өте алмайын, қиналып жатады. Мынандай нәрсені айтып өтсем деп едім. Көбінесе біз бір адам қайтыс болған кезде, ол адам үйіне барып көмек жасап жатамыз.
20-30 мың жатады. Оны қайтып болған демес, анамда бір қысықтаяқ тірі кезде беретін болса, тірі кезде беретін болса, оны қалатынан шығарып, қысық болатын еді. Рахмет, Қанат аға, сізге. Тағы да алғыс айтамыз. Сау болыңыз. Бізге уақытыңызды бөліп байланысқа шыққаныңызға. Расымен де енді Қанат аға дұрыс айтып жатыр, иә. Жаңағы бір қайғылы жағдай, бір жаңағы өлімге шынымен де көмектесеміз. Ал той болайын деп жатса, иә, осындай кезде енді туыстар арасында әрине бар, көпке топырақ шашпаймыз, бірақ бұндай дүниелер бар. Жаңа енді сюжеттен де көріп өттік, жалпы ақшаның энергиясы болады деп жатыр. Жалпы бұған сенесіздер ме? Мысалы, айтып жатады ғой, айлық алғанда міндетті түрде бірінші жаңағы өзіңе, өзіңнің отбасыңа тамақ ал деп жатады, иә. Бірден қарызыңды берме, немесе несиеңді жаппа деп жатады, иә. Осындайға сенесіздер ме? Бұл енді таза психология ғой. Шынмен энергия кетет дегеннің негізі бар. Себебі сіз қараңыз, қарызды беріп тұрсыз, бәлкім ол 5 мың теңге болсын, мейлі ол 100 мың теңге болсын, егер қайтармайды мына кісі деп беріп тұрсаңыз, онда сіз бірден қабылдап, қайтармайды, жарайды қайтармаса ренжімейін деп іштей қабылдап қойсаңыз, сонда жеңіл болар еді. Энергия қай кезде шығады? Сіз ақшаңызбен бірге жаңағы нервіңіз, жүйкеңіз құртылады. Сіз таусыласыз, күйзелесіз, онымен ұрсысасыз. Оның бәрі энергия ғой, артық шығынды алып жатқан. Рахмет, Шынаргүл ханым, сөзіңізді бөлейінші. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, көрермен? Бізге саламатсыз ба, біздің тұрақты көрермендеріміздің бірі Раушан апа. Кеш жарық. Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба. Мен қонақтарға сұрақ қояйын деп едім. Қарыз беріп, қарыз берген уақытта күліп барады екен, қайтатын кезде жылап қайтады дейді. Мысалы, бір адамдарға қарыз ақшаны берсең, ол уағында бермейді, ала алмайсың. Оны қайта-қайта өз қарызыңды сұраған уақытта, ол өзіңді кінәлі қылып, ол адам кінәлі болмайды, өзің кінәлі болып, зорға дегенде ол ақшаны аласың ба, алмайсың ба, қаншама сөз естисің. Кей адамдар анау бір қарызға ақша берген оқта пайызбен неғылы сол дұрыс ба? Сонеге мұна имамдар қайтыс бұғын адамдарға мұна кісінің қарызы бар ма? Деп сұрай. Мұна кісінің қарызы бар ма деп жаңында үшілет айтып тұрады. Сонда-сондайдың сол енді сондай мағынадан енді айтатын шығар мүмкін. Өмірге аттанғанда, неге аттанғанда қарызы болмас екен, таза кетсе екен деген мағынада айтатын шығар. Жаңағы сұраққа сол, немеде дәлге? Пайызбен ақша. Раушан апа, алғыс білдіреміз сізге. Біздің тұрақты көрермендеріміздің бірі. Үнемі бізге хабарласып отырады. Қарыздың беру әдеп болады. Ол, яғни, көркем беріп, көркем қайтару деген болады. Енді шынмен де сол қарыз алған адам жаңағы кешіктіріп атса, айтқан мезгілінен, онда жаңағы алған адамға айту керек. Мен үстіп уақытылы бере алмайым, кішкене соғысса бола ма деп. Сөйтіп, екеуі ауыз біршілікпен жасаса болады. Одан кейін пайызбен бере деген дүниені айтып кетті. Пайызбен жаңағы несие алу, пайыз үстіне қосу деген ол күнә деп жатады. Жаңа Қанат ағамыздың да өз айтып кетті, бұл деген дұрыс емес деген сияқты. Енді көбінесе адамдар өзінің жаңағы нәпсісін тыймай, соның үстіне пайда көріп қалғысы кеп, біреудің жағдайына пайда көріп қалғысы кеп, пайыз қосып жатады. Ондай қазіргі заманда ондай көп. Иә, әрине, дұрыс емес қой. Біреудің қиналып, қысылғаннан сұрайды қой адам ақшаны. Қысылып тұрған бір жағдайынан пайда тауып кету деген енді былай адамгершілікке сыймайтын нәрсе ғой, сондықтан әрине дұрыс емес несие. Одан кейін осы ақша, қарыз мәселесіне келген кезде мынандай дүние айтылады екен. Жалпы жаңағы сұрайды ғой сіздерден, белгілі бір сумманы, иә, сол суммадан азырақ беру керек дегенді естіп едіңіздер өздеріңіз? Иә, ол ана қайтарымсыз ақша дейді ғой. Яғни сізден қысылып біреу тұрса, сенде ол жоқ болса, сол адамның қолын, көңілін қайтармау үшін ол сумма менде жоқ еді. Бірақ кішкене болса да көмегім болсын деп, мынаны бере аламын деп сөйтіп айтса болады. Яғни ол қайтарымсыз.
Бізге тағы хабарласқан көрермен бар екен. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз сізді. Алдымен өзіңізді таныстыра өтіңіз. Саламатсыз қайырлы. Барлық қызғамын. Саламатсыз ба? Қарыз дегенде, жаңыз ақша емес. Енді бұрындар үлкен кісілер айтып жататын. Тұзды да қарызға алма. Қарыз болсам, бере сал. Тұзға қарыз өте ауыр деп айтып жатады. Енді қарыз ақша сұрайды ғой. Қысылады, сұрайды. Бірақ енді сұрағанда да сіздерге ол болады ғой бәрі. Бірақ ең ауыр деп айтатын үлкен кісілер. Қарыз болма деп. Сауалыңыз бар ма көрермен? Жоқ, сауал болды. Рахмет, өз ойыңызбен бөлісіп жатқаныңызға. Енді жалпы ақша деп жатырмыз, енді көбісі ақшалай сұрайды. Бірақ қазіргі кезде өзінің жаңағы киетін киімін, тіпті мына ішер асын қарызға жаздырып кететіндер де бар. Бұл жайында не айтасыздар? Енді бұл жайында... Мұқтаждық қой енді бұлда. Бұлда қысылғанда тамақ керек дегенде баратта енді беріп жатса, қарызға жаздыртып алып кетіп жатады. Жалпы дұрыс па тамақтың өзін қарызға ішкен? Дұрыс емес әрине, бірақ енді жоқ болғаннан кейін, ақша жоқ болғаннан кейін, аш қалмағандықтан енді келесі ақша болғанша төлейім деп адам мұқтаж болғандықтан алады деп ойлаймын. Жаңа осы сауалымызды қанат ағадан сұрап алуымыз керек еді, иә? Жалпы өзі де қазір эфирімізді көріп отырған шығар. Жалпы енді қазір көп қой, әртүрлі жаңағы мекемелер бар, иә, орталықтар бар. Ондай жерде тіпті жаңағы асханаға барып, қарызға жаздырып кетеді. Қымбатты көрермендер, егер де араларыңызда осы жайында білетін болсаңыздар, бізге хабарласыңыздар. Бүгінгі біздің тақырымымыз қарыз хақында деп аталады. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82. Дәл қазір бізде жарнама, біздің арнадан ауыспаңыздар. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфарктан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыз бер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Сау мал. Дерттің шипасын дәстүрден ал. Хабарымызды жалғастырамыз. Қарыз хақында бүгінгі тақырымыз осылай аталады. Бізге хабарласыңыздар, біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Енді жалпы ақша деген дүние барлығымызға қажет, иә? Ақша десе енді өмір жетіспейтін дүние ғой енді. Жалпы айтыңыздаршы, қарыз алмау үшін не істеу керек? Енді үнемі өзін бір әдетке айналдырып алады. Мен мына бүгін мынадан сұрайын, ертең мынадан сұрайын деген сияқты, иә? Осылай күн көріп кетем деген сияқты. Қарыз алмау үшін әрине жақсы, әркім енді жақсы өмір сүргісі келеді. Жақсы өмір сүру үшін ешкімге қарамай еңбек ету керек. Мысалға мен енді үйде отырған екі баламен, екі балам кішкентай, үйде отырған анамын,
үйде отырсам да, қазір енді ғаламтор дамыған, интернет дамыған заман, қазір бүткіл ақшан барлығы негізі Инстаграмда жатыр. Үйде отырсам да, өзім күнделікті не істеп жүргенімді жаңағы интернетке салып, Инстаграмға, мысалы, мен үйде отырып, тәттілер пісіремін. Сол тәттілерді адамдар көріп, ұсыныс келеді да, сен тапсырыстар келе бастайды. Және өзімнің, қазір онлайн дамыған ғой бар жерде, онлайн балалар дүкенім бар. Сол үйде отырып, өзімде кәдімгідей мемлекеттік қызмет істейтін адаммен бірдей ақша тауып отырмын, даже одан да көп тауып отырмын. Сондықтан да істеймін деген адамға, ниеттенген адамға ақша бәрі жерде тауға болады. Рахмет, Елнұр. Бізге жалпы қарыз алу дұрыс па, бұрыс па деп айтатын көрерменіміз хабарласқан екен. Саламатсыз ба? Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Қарыз алу, жалпы қарыз бұл адам өмірдің бір айнымас бөлшегі. Қарыз деген бұл несие. Ал несиесіз қазір ешқандай жұмыс жүрмейді, баша айтқанда. Барлығын қазір несиеге алатын болдық. Оны алу керек қарызды. Бірақ та адамға ең біріншіден финансовая грамотность дейді ғой, қаржылық сауаттылық. Иә, қаржылық сауаттылық керек ең біріншіден. Біз осыны мына өскелең ұрпаққа қалай жақсылап түсіндіреміз, сондай-ақ өзіміз осыны жақсы қалай түсінеміз, бұл біз сол кезде мінекей қарыздың мәнін түсінетін боламыз. Менің ойым осылай. Өзіңізді таныстыра өтіңізші, керемет айтып жатырсыз, көрермен. Рахмет, Талдыораған қаласынан, есімім Салтанат. Рахмет, Салтанат, алғыс білдіреміз сізге. Расымен де, қаржылық сауаттылық деген дүние. Енді жаңағы неге байланысты ойым қоса кетейінші, шынымен де қысылғанда қарыз сұрайды деп жатамыз. Шынымен де мен 2-3 жылдан бері блог жүргіземін Инстаграмда. Жай ғана мені мүлде бір рет парақшама кіріп басыққан, бір рет просто менің 2-3 жылдан бері подписчигім емес, бір рет қана көріп, менің әдемі фотоларыма бәлкім қызығып, ой күшті керемет тұрады екен деп ойлап сұрайтын шығар, менен ақша сұрайтындар өте көп. Просто шыға салады да, WhatsApp-ыма шыға салады, дайрегіме шыға салады да, маған көмектесіңізші, мен дәл қазір міне балаларыма беретін тамағым жоқ, памперсім жоқ деп айтады. Ұят қой мысалы, памперске ақша сұрау. Памперс жоқ болса, памперсіз баланы бағуға болады ғой, тосып отырып, иә? Сондықтан бұл жағында біз қозғау керек сияқтымыз, тек қана қысылғанда емес, жай адамдарда жай ғана ұяттың да жоғалып жатқандығы рас. Өздері жұмыс жасағысы келмейді, ақша табудың ешқандай жолдарын іздемейді, біреу бере салса, біреу көмектесе салса. Оңай, ала салсам, ең дұрысы ала салсам дейді. Шын мәнінде мен 2-3 жылдан бері блог жүргіземін, ол баста мен Инстаграмды бастағанда қолөнер айналып бастадым. Сіз мысалы тәтті жасап жүрсіз ба? Мен қолөнер жасадым, неше түрлі әшекейлер қыздардың. Сөйтіп сата бастап, сосын ойладым, мен өзім журналистпін, журналистік осы қызметімді блогерлікте салып, сол бағытта да ақша таба алатынымды түсіндім де. Сосын міне соңғы бір жылда жап-жақсы инфобизнесте ақша табамын. Мен қазір мен бір курсыма келген адамды, шын сол курсымдағы бүкіл ақпараттарды пайдаланса, кез келген саладан, мейлі торт сатсын, мейлі тіпті ойбай сұраныс жоқ деген нишаның өзінен Инстаграм арқылы үйде отырып, баланың жанында отырып, ешқандай бастапқы қаржысыз ақша табуға болатын мен кепілдік бере аламын. Шынаргүл ханым, жаңа айтып кеттіңіз ғой, мені тіптен танымайтын бір күнде жаңағы тіркеліп әлеуметтік желіге ақша сұрап жатыр деп жатырсыз. Мүмкін осының өзіне әлеуметтік желі жаңағы Инстаграм парақшасына тіркелген блогерлерінде кінәсі бар шығар. Себебі олар мынандай жаңағыдай нелер ұйымдастырады, иә? Конкурс. Теңгеден жаңағыдай, конкурстар. Лақтырыңыздар, жаңа мұқтаж жандарға көмектесеміз деген сияқты өздері сондай конкурстарды ашып алады. Одан кейін ол адамдардың бір бойына бір жаңағыдай сенім ұялайтын шығар. Мен мысалы осы блогерға жазсам, бұл маған көмектесіп қалар деген сияқты. Қалай ойлайсыздар?
Мүмкін осы әлеуметтік желінің де бір жаңағы кесірі жаңағы. Ол бұлай ұйымдастырылады жаңағы конкурс дегенде, мысалы, шынмен диагнозы бар, ауырып, міне, көмек керек, ақшамен миллиондап, долларлап керек болады. Адамдар бар, ондай да жазады адамдарға. Мен барынша оларға көмектесуге тырысамын. Көмектесемін, рекламадай, реклама ақшалай болса ақшалай. Кәдімгі садақа беремін да просто. А негізі олар бұлай ұйымдастырылады. Мысалы, бір блогер и ақша тауып жатыр да, ол жақсы тауып жатыр, миллионник аудиториясы. Бірақ неге ол өзінің миллион аудитория жеткенге дейін қаншама еңбек сарп етті, күніне бәлінбай сторис түсіру керек. Қанша еңбек ол да, адамға көріне бермейді ол. Бірақ Алатта ол тапқан ақшасын бар біреу көмек сұрағанда бері салу керек. Әділетсіз ғой. Сол үшін олар аудиториясынан көмек сұрайды. Оның мысалы миллион аудиториясы болса, миллион просмотр болатын болса, 100 теңгеден лақтырса, көп түкірген көл болады. Көмектесіз ғой. Жақсы көмек болады. Сол жағы. Енді мысалы ол дұрыс қой. Әрине көмектескен 100 теңге болса да жаңағы 1000 теңгемен баспана деп жатыр. Әр түрлі жаңағы дүниелер бар ғой. Бірақ соның өзі де бір кер әсерін тигізіп жатқан сияқты. Жаңағы оңай ақшаға, жеңіл ақша табуға мен кішкене жаңағы мүләйімсіп, маған көмек керек, менде жейтін наным жоқ десе, бірден жаңағы халық оған көмектесер деген үміттеніп қалатын шығар. Енді сөзімізге тұздық болар бір бейне сюжетке кезек берейік. Адам қауымдасып өмір сүруге бейім жаратылыс. Сондықтан да олардың арасында барыс-келіс, алыс-беріс үрдістері үздіксіз жүріп жатады. Әлбетте, өмір әрдайым бір келке емес. Бірде жағдайын жақсарып көл болсаң, әп-сәтте барыңнан айырылатын кездеріңде болады. Жасыратыны жоқ кейде өзгенің есігін қағып, қарыз алуға тура келеді. Мұндай уақытта сізден қаражат сұраған адамға көмек қолын созған абзал. Дегенмен, қарыз беру мен алудың әдептерін сақтаған жөн. Соның біріне тоқтала өтсек. Берешегін уақытылы қайтаруға шынында шамасы жетпеген кісі қарыз берушіні өзі іздеп жағдайды түсіндірген абзал. Жалпылама айта салу арада ұрыс-жанжалдың тууына себеп болуы мүмкін. Өз кезегінде қарыз беруші де мейірім танытқаны орынды. Бұл арадағы сенімділікті сақтап қалуға сеп болары анық. Адамның күні адаммен демекші, қиын қыстау кезде бір-бірімізге демеу болуды ұмытпайық. Қымбатты көрермен, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Енді жалпы айтып жатыр, жаңа қанатағанда сіздер де айтып отырсыздар. Жалпы егер де қарызыңды қайтармай салса, оған мейірімділік танытып, қарызыңды кешіре сал деп жатады. Енді бұл қаншалықты дұрыс? Менің ойымша бір жаңағыдай дұрыс емес. Дұрыс емес, әрине. Сен қашанғы оның жаңағы қарызын кешіре бересің демек? Ол енді әрине ол дұрыс емес, ол өзінің маңдай терімен тапқан несі, жұмысы, ақшасы. Ол айтып тұрмын ғой сол, әрбір адам өзінің Алладан қорқу керек. Жаңағы мойында қарыз бар деген сөздің өзі жаман, ол ана өмірде ол еселеп сұралынады. Сондықтан да қазіргі адамдардың енді көз ашық, көкірегі ояу азаматтар ғой, барлығы оқыған. Сондықтан да Алладан қорықса өзі қайтарады. Жауапкершілік қой ол аманат. Ол аманатты қиянат жасамай қайтару керек. Тіптен жаңағы жаназа шығарылғанның өзінде мына адамның қарызы бар ма деп сұралады. Егер де қарызы болған жағдайда оны балалары немесе туған туыстары өтеп жатады. Ал егер де ол адамға қарыз болған жағдайда? Ол қайтыс болған адамға қарыз, иә? Ол қарыз адам, борышкер адам. Ға кінә ғой ол, егер ол қайтыс болған, оған қарызын қап кетті деген. Жалпы өдінеге жаңағы оған беріп қойған ақшасымен бәрібір барып кетпейді ғой. Сол үшін оған әсері жоқ. Қайтыс болып атқан адамға әсері жоқ. Жоқ, жаңағы қайтыс болып кетті, иә, бір адамға қарызбыз. Енді оның барып туыстарына, бала-шағасына беру керек қой, иә. Енді жаңағы қайтыс болып кетті, жаңағы бермей қойсам да болады деген сияқты. Ол адамның өзінің мойнына жазылады. Ол адамның өзі санасы болса, барып бала шағасына беріледі. Ол да сұралады. Енді сіздерден сұрайыншы, жалпы сіздерден қарыз алып бермей қойған жағдайлар. Негізі менде болған студент кезде, Алматыда Қазкөді бітіргенмін. Сол кезде өзімнің інім бар, ол да студент болатын. Ол да біреу арқылы танысқан, дастарханда ас болып жүргенбіз. Ол өмірімде бірінші рет және соңғы рет шығар. Енді қатты танымаймын ол баланы.
бірақ сол кезде қысылып, өз анда сөзге шен, іш бауырына кіріп кететін бала болатын еді да, енді дос інімнің қасына жүргендіктен сол бала сұраған кезде мен берген едім. Бердім. Үлкен сомада. Иә, кәдімгідей сомада бердім. Уже уақыты өтіп кетті, звандап сұраймын. Сылтауларды айта бастады. Онан бер бір жыл өтті, екі жыл өтті. Мен онан кейін тұрмысқа шығып кеттім. Сол бойы сұрай-сұрай. Кешірдіңіз. Иә, айтады ғой. Айта-айта алтайды, жамал апайым қартайды дейді. Сол сияқты мен де сұрай-сұрай қартайдым. Қаншама нервім де кетті сол үшін, өйткені жаспын, оны білмеймін ғой. Сонымен жолдасымды айтты. Болды, қоя сал деді. Өзі Алла, өзі көріп тұр деді. Сонымен сұрауды да қойдым, ол бала да жоқ. Сонымен қалды. Сонымен кешірдіңіз. Бір Алладан, иә, бір Алла. Менде де талай болған. Мен тіпті ең қатты жаңа ойлап отырсам, кішкентай кезімде бізде мен әке шешемнің дүкені болды, кәдімгі азық-түлік сататын. Сон дүкенге мен 5 минутқа қалдырып кеткен, сон 5 минуттың арасында мен біреуге конкретно суммада қарыз беріп жүрген. Ол бала болды. Мен өзім қатарлас. Иә, маған айтты, бүйтіп келіп айтты. Мен мамам үйде ауырып жатыр деді. Жоқ, қызым, өзім қатарлас қыз. Мен ол кезде бір 5-ші сыныппын ба, сондай ғана. Өзім қатарлас қыз келді де айтты, мен оны танымаймын да, мен осы екі көшеден кейін тұрамын дедім, білмеймін, оны таппаймын да ерте, оны одан кейін тапқан жоқпын сонда. Сол қалпы, сонда ол қыз таң қалатын, неғып ол келіп сөйтіп айтқанда бере салғам деп таң қаламыз. Жанашырлық айтты, мен ауырып жатыр, мамам, мен үйдің үлкенімін, менің інілерім бәрі аш жатыр үйде деді. Сіз мен оған әкең қайда деу сұрау, қазір болсам бәрін сұрап алар едім, мен сұраған жоқпын, жарайды, не аласың деп едім, бәрін алды. Бүкіл шоколад, анау мына бәрін алды, енді азық түліктен бөлек. Сосын бәрін беріп сал жердім. Осы мәз болып кетті. Сол қалпы жоқ. Бір рет келді. Мә, мамам сізге риза, мамам ауыр жатса да ол қызға рахмет деп жатыр деп. Енді сауап болса, сауап шығар, шын айтса. Кейде күмәнданам, иә? Кейде шынымен мамасы ауыр жатыр ма екен? Мүмкін мүлде бөлек өтірік айтқан шығар. Сонымен қалған, сол есіме түсіп отыр, одан кейін де талай берген, мен оған қатты бір маңыз берген жоқ. Кешіре саласыз. Ондай үлкен суммада зардап шеккен жоқ, сол үшін бір қатты жүрегіме дақ салған ештеңе жоқ. Қатты суммада беріп көрген емеспін, бердім. Беріп жатқанда қатты бүйтіп қайтарып аламын, мынаған мен мұқтажмын, осы сумма маған керек деген не болмайды менде. Сөйтіп бердім, мысалы екі қыз жатақханада тұрып бірге бергенбіз, неге ол мен жанында құрбым одан үнемі сұрап жүріп алып алып, мен сұрамайтынмын. Қайтарасың ба? Қайтарамын дейді. Сол қалып қайтарам екен. Рахмет, Сынаргүл ханым. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Тыңдап отырмыз сізді. Алло, қалдарыңыз қалай? Кешіріңіздер, қайта-қайта хабарласты деп, мен жаңа Қанат ағаларыңыз ғой. Ой, рахмет, Қанат аға, тыңдап отырмыз сізді. Сіздердің мына хабар өте жақсы өтіп жатыр. Мына жауап беріп отқан қыздарға да сондай ритам, Алла разы болсын. Жалпы пайғамбарымыздың бір хадисін айтып өтсем деп едім. Мысалы бағана бір апамыз айтты ғой, қайтыс болған кезде сұрап жатады деп. Мына жаназа шығарушы адам сұрап жатады, мына адам тіршілігінде ешкімге қарызы жоқ па еді деп. Өйткені пайғамбарымыз хадисінде айтады, мәйіттің жаңа қарызы, жаны өтелмеген қарызына ілініп тұрады дейді. Көрдіңіз ба? Мәйіттің жаны өтелмеген қарызына ілініп тұрады дейді. Осы жерде шығарған адам артында бұның өтейтін адамы бар ма деп туған туыстарынан біреуді шығарады. Ол адамның алдына жаңа екі адаммен куәлікке келген болса, оның бала шағасы қайтаруы міндетті болады. Көрдіңіз ба? Қарыздың ауырлығы соншалықты. Дана халқымызда сөз бар, атаға тимесе ботаға тиеді дейді. Сол ішінде қарыз алушы адамдар, қаншама адамдар көріп отырған шығар қазір. Олар ойлануы керек, осы дүниеде өтеп бастағаны абзал болады. Ертең ол өлген болса, ол қарызды соныменен бітіп кетпейді. Оның баласы өтеуі, баласы өте алмаса, оның баласы өтеуі міндетті болады. Көрдіңіз бе? Сондықтан да бұның күнәсі соншалықты. Тіпті шариғатта мынандай үкім бар. Мысалға шәһит өлімімен өлді дейді. Шәһит өлімімен өлгендер Алланың алдында ешқандай сұраусыз жәннатқа кіреді деп айтады ғой. Тіпті шәһиттің өзі қарызымен сұралады екен. Ойлаңызшы, басқа нәрсесімен емес, қарызымен, қарызы бар ма еді деп сұралады екен. Сол себептен де мына дүниеде қарызы бар адамдар, ол кішкентай қарыз ғой, 10 теңге ғой, 20 теңге ғой деп те қарамасын.
Өйткені Аллах Тағаланың алдына барған кезде, егер оның иманы болған болса, бір адам, мысалға сіз ойлаңшы, мына дүниеде сені қазір отқа тастаймыз деген болса, ол адам құтылудың жолдарын қалай іздейді? Тура сол сияқты ана дүниеде сен тозаққа кіресің деген болса, ол адам содан түсіп кетпеудің амалын ойлап, бүткіл тіршілігінде кімге кішкентай қарыз деп, анау 5 теңге қарыз деп, анау 10 теңге қарыз деп, ей Аллахым, анау маған қарыз, анау маған қарыз деп, өзіне не іздей бастайды, жеңілдік іздей бастайды. Сол себептен осы дүниеде құтылып тастаған абзал болады. Рахмет, Қанат аға, сізге бір сауал қойсам. Жалпы жаңа хабар барысында да айта өттік, жалпы қазіргі кезде киімді, я киетін киімнің өзін, ішер астың өзін қарызға алып жатады. Бұл жалпы дұрыс па? Біреудің, біріншіден енді, кімнің отбасында қандай жағдайлар болып жатыр білмеймін. Өйткені жоқ болған соң алып жатқан шығар бір адамдар. Жоқ болған соң алады. Ал бірақ қазіргі кезде бізге әдет болған бір нәрсе мына кредит деген нәрсе. Кредит деген нәрсені той жасаса да көп нәрсеге, мысалға жаңа айтып отқан бір адам қайтыс болса да соның артынан алып жатыр. Бірақ алушы адам ертеңгі артын ойлау керек. Ала алатындай ғана өтеуі. Ал егер де бір адам енді күнделікті ішіп жеп, ол енді әлбетте алынады. Өйткені енді өзіміздің үйде де дүкен бар. Дүкен болған соң көрші-көлең келіп алып жатады. Міндетті түрде ол. Иә, ол енді күнделікті. Өйткені оның жағдайы келмейді. Келіп айлығына қарап отырған адамдар бар, айлығында қайтарып беріп отырады. Ал енді бағана сіз бір сөз байланысымыз үзіліп кеткен сияқты. Әттең, Қанат аға бір сауалым бар еді. Хабарымызды енді қорытындылайық өзіміз. Экранның ар жағында отырған көрермендерімізге жалпы не айтасыздар бүгінгі тақырып бойынша? Қарыз алмауға тырысайық. Қарыз алмау үшін жақсы ақша тауып, өзіңізді дамытып, еңбек етейік. Сол айтасыздар. Қорыта келген кезде енді жүрегіміз жібіп, жаңағы көмек сұраған адамға қол ұшымызды беруге тырысайық. Және де енді дұрыс айтып жатыр, қарыз алмаған абзалы жақсы ғой, ол үшін не істеу керек? Жақсы өмір сүру үшін тынбай еңбек ету керек. Және айтып жатады ғой, садақа берсе 10 еселеп, қарыз берсе 18 еселеп сауап келеді дейді. Сауап жинап жарысайық. Және де Алла Тағалам әр біреулеріңізді алушылардың емес, берушілердің қатарынан болдырсын. Рахмет сіздерге, уақыттарыңызды бөліп біздің хабарға келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Расымен де қымбатты көрермендер, қарыз алмауға тырысайық, ал егер де алған жағдайда оны беруге асығайық, қайтаруға асығайық. Осымен мен хабарды аяқтаймын. Ертеңге дейін қоштасамын өздеріңізбен. Сау, саламатта болыңыздар.